Таза хауа таңге дауа дейді дана халқымыз. Таза хауадан демалу тек дене ағзаларыңыз хам иммунитетіңіз үшін ғана пайдалы болып қалмастан, сіздің кейпиятыңызды да көтереді. Бірақ біз демалып отырған хауаның бәрін таза деп ойламауымыз керек. Сыртқы орталық, транспорт, өндіріс хам шығындыларды басқару тикарғы патасландырушылар болып есепланады. Бірақ үйдегі хауа да, әсіресе асханадағы хауа жүда патас болуы мүмкін. Үйдегі хауаның патаслануы жүрек кеселіклеріне, инсультқа, респираторлық инфекцияларға хам рак кеселіклеріне себепші болады. Үйде ауқат даярлағанымызда асхананың есігін жауып, әйнеклерді ашып қойын. Сонда газ плитасынан шығатұғын қауіпті газдар, ауқат пісіру хам қуыру нәтижесінде пайда болатұғын нано бөлекшелер басқа бөлмелерге кірмейді. Үй ішінде түбекте қар түрлі гүлдерді өсірін. Олар углекислый газ хам карбонат ангидрид газдарын жұтып, кислород бөліп шығарады. Соныңменен бірге сізге хош кейпиат бағышлайды. Үйіңіздің алдына 2-3 қатар терек егін. Олар үйіңізді хам атызыңызды зиянлы газ хамшаңлардан сақлап тұрады. Тандырда нан жауатығын, екі көше сыпыратығын болсаңыз, аузыңызға маска тағып алын. Күзде тереклердің төгілген жапырақларын қасыла өртемен. Бұл арқалы тек өзіңіздің денсаулығыңызды ғана емес, ал жақын атрапыңыздағылардың да денсаулығын қауіпке қоясыз. Соныңменен бірге жергілікті экологияға да кері тәсір еткен боласыз. Әр күні ерте таңда тұрып жүгірін, ямаса пияда көбірек жүрін. Себебі таңда хауа таза болып, зиянлы газдар еле араласып үлгермеген болады. Хам әлбетте кеуіл кейпиятты көтеріп жүруді ұмытпаң. Және де соны ұмытпаң, таза хауа, дәртке дауа. Мына тереклерді көрттірсіз ба? Олар қаһарманларға мегзес. Арал теңізіне ұшып келіп отырған шаң хам тұсан хауамызды қорғайды. Глобал жасыл өсу институтының Арал теңізі бойынша жойбары да Қарғалпақстанда осындай мыңлап терекілер егеді. Дүние енді біздің районымызда осындай көп тереклер бар. Хам ешкім тұсандыларды өртемейтін болған соң, тереңнен де басам болады. Хам бұл мені самалдан да тез жоруы